Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім, сурдодрамада Самал Жантемір. Сингапур кәсіпкерлерінің Қазақстанға қызығушылығы жоғары. Олар біз арқылы Орталық Азия нарығына кіргісі келеді. Ал бізді Асиан елдермен етене байланыстыруға дайын. Президент Сингапурға мемлекеттік сапармен барып, саяси басшылармен кездесу өткізді. Нәтижесінде бірқатар құжатқа қол қойып, саудадағы серіктестікті арттыруға келісті. Екі тарап бірлескен жобаларды да көбейтуге ниетті. Арғысын әріптесім Бекзат Аманов баяндайды. Қазақстан мен Сингапур қос мемлекеттің саяси элиталары сирек кездесет, бірақ басқосудың бәрі мәнді әрі мазмұнды өтет. Соның арқасында бір-біріне жырақта орналасқанына қарамастан саудада сәтті серіктестік орната білді. Былтыр тауар айналымы 2 миллиард долларға жуықтаса, соңғы уақытта инвестициядағы байланыста бекей түскен, ел экономикасына салынған қаржы да 2 миллиард долларға жуық. Енді екі тарап жаңа бағыттардан мол әлеует көріп отыр. Бұл Сингапур президентінің ресми резиденциясы Истана. Мемлекеттік мерекелер мен мәртебелі меймандарды күтіп алуға арналған сарайдың есігі бүгін айқара ашық. Себебі елге Қазақстан басшысы Қасым Жомарт Тоқаев келді. Араға 20 жылдан аса уақыт салып, Истанада қазақ әнұраны қайта шырқалды. Қасым Жомарт Тоқаев Сингапурға президент ретінде алғаш рет келіп отыр. Алғашқы сапарда келіссөз үстелінде 6 құжат жатыр. Сол үшін алыстан аттелетіп келген қонақтарды қарсы тарап сән салтанатымен қарсы алды. Кейін мемлекет басшысы құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Бүгінде біздің елде 140-тан астам сингапурлық компаниямен бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Енді Қазақстан осы ынтымақтастықтың мүлде жаңа кезеңіне жол ашуға ниетті. Мұны Қасым Жомарт Тоқаев айтты. Келіссөзде қос президент инвестициялық жобаларды ілгерілетуге келісті. Демек жақын арада экономикамызға Сингапурдың белді компаниялары көптеп кіре бастауы мүмкін. Ең бастысы жергілікті кәсіпкерлерде қызығушылық бар. Қазақстанның әлеуеті озық идеялы, білімді әрі дарынды жастарында деушедім. Оған қоса Қазақстан Орталық Азиядағы жетекші ел саналады. Бұл аймақтағы халық саны 80 миллионнан асады. Бұл біз үшін үлкен нарық. Қазақстан мен Сингапур ақпараттық технология, инженерия, ғылыми медицина саласында ынтымақтастықты күшейте алады. Сонымен қатар Сингапурмен өзара іс-қимыл Қазақстан үшін оңтүстік-шығыс Азия нарығын ашады. Истанадағы игі кездесу мұнымен бітпет. Әрі қарай Қасым Жомарт Тоқаев Сингапурдың жаңа премьер-министрі Лоуренс Вонгпен жүздесті. Оны қызметімен құттықтап, ел арасындағы көп жылдық ықпалдастыққа жоғары баға берді. Біз Сингапурмен арадағы көп жақты ынтымақтастықты дамытуға баса мән береміз. Екі ел арасындағы тығыз байланыстың ұзақ жылдар бойы берік дәстүрі қалыптасқан. Мен Сингапурмен қарым-қатынас орнатуға тікелей атсалыстым. 1970 жылдары жас дипломат ретінде маған Сингапурда қызмет ету бақыты бұйырды. Өзім жұмыс істеген жердің мекен жайы да әлі есімде. Сингапур таңғажайып мекен, мұндағы халық ақылды ақшаға айналдыра білді. Сол үшін Қазақстан көп салада серіктестік орнатуды жоспарлап отыр. Оның үстіне осы мемлекет арқылы отандық өнімді Асиан елдеріне сатамыз. Мұндағы алпауыт компанияларда Орталық Азия нарығына біз арқылы шыққысы келеді. Бұл сөзді Лоуренс Вонг растады. Бұл ғана емес, Асиан елдері мен Қазақстан арасындағы көпірі болуға дайын екенін де мәлімдеді. Қазір серіктестік логистика саласында жылдам дамып келеді, тіпті бірнеше жоба басталып кетті. Белді компания өкілдерінің пайымынша, жақын болашақта Қазақстан Еуразиядағы транзиттік хабқа айнала алады. Граница между Китаем и Казахстаном. Біз Қазақстан мен Қытай шекараларындағы транзиттік декларация беру процесін автоматтандырдық. Енді бұл қызметтің уақыты 30 минуттан аспайды. Жүк жөнелтуші де, жүк алушы да декларация мәртебесін көре алады. Тіпті тауарды бақылап отыру мүмкіндігі бар. Барлық дәлізге осы жүйені енгізуді жоспарлап отырмыз. Біз интеграция арқылы бір тұтас экожүйені құрып жатырмыз. Жүк жөнелтушілер үшін тауардың ашықтығы мен қадағалануы өте маңызды. Сондай-ақ жылдамдық пен тұрақтылық та жоғары бағаланады. Одан әрі Қасым Жомарт Тоқаев Сингапур премьер-министрінің орынбасары Хэнг Суэй Кеатты қабылдады. Кездесуде Қазақстан Сингапур бизнес форумын ұйымдастырған үшін осы елдің үкіметіне ризашылығын білдірді. Екі тарапта үкіметтер мен бизнес құрылымдардың ықпалдастығын нығайту арқылы екіжақты серіктестікті одан әрі дамытуға дайын екенін растады. Бекзат Аманов, Марат Диханбаев, Дулат Ендебеков, президент радио кешенінің көмегімен Сингапурдан. Қазақ Эйр компаниясын Вьетнам кәсіпкерлері сатып алды. Енді олар алдағы 5 жылдың ішінде Қазақстанға су жаңа заманауи ұшақтар әкелуге міндетті. Келешекте оңтүстік шығыс Азия мен адам ғана емес, тауар тасымалда қарқын алмақ. Мемлекет басшысы сингапурлық кәсіпкерлермен де кездесті. Бірқатар маңызды мәмілеге қол қойылды. Әсіресе логистикалық компаниялар арасында ауқымды уағдаластық көп. Жақын арада теміржол түгел цифрланып, сәлемдеме жеткізу ісі
жылдамдайды. Тағы қандай келісім бар, Бекзат Аманов айтады. Сингапур әлемдегі долларлық миллионерлер ең тығыз орналасқан мемлекет. Шахар табысты кәсіпкерлер мен алпауыт компанияларға толы. Бүгін осы елдің бай бағландары Қазақстан бизнесмендерімен бас қосып ынтымақтастық талқылады. Форумның жабылу рәсіміне мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. Қазақстан экономикалық реформаларын Сингапур стилінде жүргізетінелі. Бізде мол мүмкіндікті ұсыналамыз. Осылай деген президент саладағы жетістіктерді жіпке тізіп инвесторларға жасалған қолайлы жағдай жайлы айтты. Қазақстан аймақтағы инвестиция тартатын негізгі орталық болып қалу үшін жаңа инвестициялық циклді іске қосты. Стратегиялық мақсатымыз 2029 жылға қарай шетелден 150 миллиард доллар тікелей инвестиция тарту. Біз инвесторларға қолдау көрсету және шұғыл шешім қабылдау маңызды екенін жақсы түсінеміз. Осы мақсатта стратегиялық инвестициялық жобаларға жетекшілік ететін құзыретті жоғары инвестициялық кеңес құрдық. Қос мемлекет бір-бірінен жырақта орналасқан, географиясы келмесе де саяси экономикалық тұрғыда сенімді серіктес болып қала береді. Алайда тың жобаларсыз достыққа дем беру қиын екені түсінікті. Сол үшін бизнесмендердің басын қосқан мемлекет басшысы басым бағыттарды айқындап берді. Бірінші, қаланы дамыту секторы. Қазақстанда мүлде жаңа әрі интеграцияланған мегаполис салу бастамасын өте маңызды жоба деп санаймын. Бұл жоба болашақта Орталық Азиядағы Сингапурға әрі халықаралық жетекші бизнес хабқа айналуды көздейді. Осы мақсатқа бөлінген 1000 шаршы километрге жуық аумақ арнайы экономикалық аймақ режимінде дамиды. Форум аяқталған соң барлық мүдделі тараппен осы мәселені талқыламақпын. Сингапур бизнесі келешегі зор, бұл бастамаға белсенді атсалысады деп үміттенемін. Осы уақытқа дейін географиялық алшақтықпен байланыстың нашарлығы екі мемлекеттің экономикалық ықпалдастығын тежеді. Бірақ қазір жағдай басқа, серіктестікке ештеңе кедергі келтіре алмайды. Енді басты мақсат сауданы нығайту, қазір алыс-берісті жеделдету үшін логистикадағы ынтымақтастық бекіп келеді. Соның айқын дәлелі Транскаспий халықаралық көлік бағытының әлеуетін арттыру үшін күш біріктірген Қазақстан темір жолы мен сингапурлық PCA International компаниясы арасындағы келісім. Аталған бағыт Еуразия кеңістігіндегі ынтымақтастықты мүлдем жаңа деңгейге шығара алады. Бұл орталық және шығыс Азиядан Еуропаға шығатын ең төте әрі орнықты жол. Сингапур компаниялары мен қаржы институттары бұл саладағы бизнес пен инвестицияның мүмкіндіктерін зерттеп, айтарлықтай пайдаға кенеле алады деп санаймыз. Сингапур бұғазы әр 2 минут сайын лайнерге жүк толтырып, әлемнің түкпір-түкпіріне жөнелтетін бұл су айдыны жаһан экономикасы үшін маңызды рөл атқарып отыр. Дәл қазір менің артымда тұрған мына алып кемелерде өз кезегін күтіп тұр. Олар бірер сәтте батыс пен шығысты байланыстыратын алып жолды жүріп өтеді. Енді бұл бұғаздың пайдасы жақын аралықтарда қазақ халқы үшін де тие бастайды. Бұл бұғаздан жөнелтілген тауар аз уақытта Каспий теңізі арқылы Еуропаға шығу керек, немесе Орталық Азия елдеріне тарайды. Мұның барлығы Қазақстанның логистикалық хабқа айналуына ықпал етеді. Дәл осы саладағы бірлескен жобалар қазірден жемісін беріп жатыр. Жырақтағы Сингапур көрші Қытайдан келетін тауарлардың мерзімін біршама қысқартты. Заманауи технология арқылы тасымалды қауіпсіз етті. Compared to the manual process. Біздің платформа кәсіпкерге қолайлы жағдай жасайды. Ол қашықтан өз тауардың қайда бара жатқан, кедендік тіркеуден қалай өткен бақылай алады. Қазір кей тауар Қытайдан Қазақстанға келгенде, кәсіпкерлер оның қайда екенін таба алмай қалады. Біз бұл мәселені шеше аламыз. Қазақстан темір жолымен күш біріктірдік. Әзербайжандық әріптестеріміз де бұл іске үлес қосады. Тағы бір жағым жаңалық. Енді маркетплейстен тапсырыс беретін отандастарымызға тауар жылдамырақ жетеді. Қазпошта Сингапурда өз орталығын ашып, Сингпост компаниясымен стратегиялық ынтымақтастық туралы келісімге келді. Демек, көлемді сәлемдемелер жылдам әрі қауіпсіз жіберіледі. Барлық электрондық сауданы сататын маркетплейстерден біздің қазақстандықтарға жеткізетін сервисті бүгіннен бастап қостық. Яғни 2 айдың ішінде біздің қазақстандықтар Қазпошта керуен арқылы виртуалдық адрес ашып, Қазақстан дейін 3 күннің ішінде жеткізетін болады. Алдағы уақытта оңтүстік шығыс Азия мен Қазақстан арасында жол қысқарады. Вьетнамдық компания Қазақ Эйр әуе компаниясын сатып алды. Енді олар 5 жыл ішінде кем дегенде 20 заманауи ұшағы келу керек. Президент бұл бастаманы қолдап, екі өңір арасындағы әуе қатынасын жандандырады деген сенім білдірді. Экономикамызда мемлекеттің үлесін төмендету мақсатында біз Қазақ Эйр компаниясын Савико тобына сататын боламыз. Сондай-ақ Савиконың тікелей шетел инвестицияларын көлемі 1 миллиард ақш доллардан астам құрайды. Савико 5 жылдың аясында кем дегенде 20 Airbus немесе Boeing ұшақтарын қоятын болады. Көп дегенде 50 ұшақтарын қоятын болады. Сингапурлық тарап барлық бағыттан ынтымақтастықты орнатуға келісіп отыр. Бізде құралақан емеспіз. Қазақстан аса маңызды шикізат пен табиғи ресурстарды жеткізуге дайын. Қиырына көз салсаң қыры көрінбейтін кең байтақ дала.
жаңартылатын энергия саласында зор әлеуетке ие. Ал Сингапурдың жері шағын болса да, ілімі мықты. Президент аталған салада технология және тәжірибе алмасуға шақырды. Сингапур қоқыс шағу арқылы қуат өндіретін озық қондырғылармен және қалдықтарды басқару жөніндегі инновациялық технологиялармен танымал. Бізді қалдықтарды реттеудің осы инновациялық тәсілі қызықтырады. Әрі аталған саладағы ынтымақтастықты дамытуға ниеттіміз. Жалпы форум аясында 10-нан аса келісімге қол қойылды. Оның басым бөлігі алдағы уақытта Астанада тағы бір пысықталады. Десе де бүгінгі басқосудан кәсіпкерлер ерекше сезім алғаны анық, тіпті бұл тұтас бизнесті өзгертетін сапар болды, дейді олар. Көптен бері талқыланып келе жатқан мәселелердің басын ашып алдық. Бастысы инвестициялық жобалар бар. Көптеген әлеуеті зор келісімдерге қол қойылды. Ауыл шаруашылығы саласында да серіктестікті арттыру мүмкіндігі бар екен. Менің ойымша, бұл сапардан кейін Қазақстанда бизнес мүлдем басқа деңгейде дамый түсет. Одан бөлек биотехнология және медицина саласында тәжірибе алмасу мәселесі қаралды. Қазақстан Сингапур сияқты Еуразия құрлығында жетекші технологиялық және IT хабқа айналуды көздейді. Цифрлық технология саласындағы ынтымақтастыққа да ашықпыз. Бекзат Аманов, Марат Диханбаев, Тулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен Сингапурдан. Сингапурға жасаған мемлекеттік сапары барысында президент Temasek Holding компаниясының бас директоры Дилхан Пиллейді қабылдады. Тараптар Самұрық-Қазына қорымен арадағы стратегиялық серіктестік орнату мүмкіндігін талқылады. Президенттің айтуынша, аталған бастама іскерлік байланыстарды кеңейтуге, экономикалық өсімді ынталандыруға ықпал етеді. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев сингапурлық компанияны Қазақстан экономикасының түрлі саласында бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру ісіне белсенді атсалысуға шақырды. Өз кезегінде Дилхан Пиллей көлік және логистика салалары бойынша біздің елмен арадағы ынтымақтастықтың әлеуетіне жоғары бағасын берді. Қазіргі уақытта сингапурлық компания Қазақстан экономикасына қатысу мүмкіндіктерін зерделеп жатыр. Сингапурлық компания Жамбыл облысындағы фосфор кен орны базасында толық циклді фосфор тыңайтқышы өндірісін ашуға ниет танытып отыр. Бұл жөнінде Индорама корпорациясы басқарма төрағасының орынбасары Амит Лахиан президент Қасым-Жомарт Тоқаевпен кездесу барысында айтты. Сингапурда орналасқан Азиядағы жетекші химия өнеркәсібі холдингінің 32 елде 136-тан астам өндіріс алаңы бар. Сондай-ақ әлемдегі ең ірі компаниялардың Forbes Global 2000 тізіміне кіреді. Ал былтыр маусым айында Индорама корпорациясы елімізде химия өнеркәсібін дамыту мақсатында Астана халықаралық қаржы орталығы юрисдикциясындағы жаңа кен орындарын игеретін Индорама Казахстан Мининг еншілес ұйымын тіркеді. Қазақстанда да Индорама компаниясы Астана халықаралық қаржы орталығында тіркелген. Бүгінгі таңда өзінің сауда-саттық операцияларын біздің өңірімізде осы ақ-қодағы компаниясы арқылы жасайды. Бүгін компания басшылығы біздің мемлекетімізде, елімізде, яғни фосфатты тыңайтқыштар заводын салуға дайын екен, осындай жобаны қарастыруға дайын екен айтты. Бұл жобаны қарастыратын боламыз. Қазақстан Сингапур стиліндегі мүлдем жаңа әрі интеграцияланған мегаполис салуға ниетті. Бұл жөнінде президент Алатау Сити жобасын жүзеге асыру мәселелері бойынша өткізген кездесу барысында мәлімдеді. Жиынға Сурбана Жүйрон компаниялар тобының бас директоры Шон Чао және өзге де іскер азаматтар мен Қазақстан делегациясының ресми өкілдері қатысты. Әңгімелесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев әлеуетті серіктестерге ілтипат білдіре отырып, Алатау Сити жобасы Қазақстан үшін ғана емес, бүкіл Орталық Азия өңірі экономикасы үшін маңызды екенін атап өтті. Сондай-ақ президент жобаның кешенді жоспарын әзірлеген үшін сингапурлық Сурбана Жүйрон компаниясына алғыс айтып, Сингапур бизнесінің өкілдерін осы бастамаға белсенді қатысуға шақырды. Айта кету керек, биыл қаңтар айында мемлекет басшысының жарлығымен Іле ауданында облыстық маңызы бар Алатау қаласы құрылды. Үкімет шаһардың бас жоспарын бекітіп, Іле, Талғар аудандары мен Қонаев қаласының шекараларын өзгертті. Сондай-ақ президент G4 City арнайы экономикалық аймағының аумағын 30 мың гектардан 96,5 мың гектарға дейін ұлғайтып, оның атауын Алатау арнайы экономикалық аймағы деп өзгерту туралы шешімді мақұлдады. Президенттің мемлекеттік визит шеңберінде Алатау қаласының презентациясы өтті. Үлкен бизнес форумда кейіннен қызығушылық білдірген бизнесмендермен жиналыс өтті. Жалпы біз соңғы 2 жылда істеген жұмысымызды айтып өттік. Ол қаланың өзін құру, ары қарай оның концепциясын қабылдау.
артық несие алуға шектеу қойып, жұбайының келісімінсіз кредит алуға тыйым салу. Бүгін несие берудегі тәуекелдерді азайту туралы заң Сенатта бірінші оқылымда қаралды. Құжат қарыз алушылардың құқықтарын қорғау, қаржы нарығын реттеу және атқарушылық іс жүргізуді жетілдіруді көздейді. Жобада несиесі 90 күннен бері төленбеген азаматтарға кредит беруге тыйым салуды қарастырылған. Сонымен қатар әскерде жүрген борышкерге несие төлемдерін кейінге қалдыру мүмкіндігі берілмек. Заңда азаматтардың проблемалық берешегін реттеуді ынталандыратын талаптар да бар. Мәселен, 2026 жылғы 1 мамырға дейін банктер мен микроқаржы ұйымдарының қарыздарды коллекторларға беруіне мораторий енгізіледі. Сондай-ақ биометриялық сәйкестендірусіз электрондық несие беруге тыйым салыну ұсынылып отыр. Айта кетейік, сенат депутаттары бірқатар түзетумен заң жобасын мәжіліске қайтарды. Синтетикалық есірткі өндірісін ұйымдастырған үшін қылмыстық жаза қатаңдатылуы мүмкін. Бүгін мәжіліс жанындағы қоғамдық палата отырысында есірткі психотропты заттардың және прекурсорлардың заңсыз айналымына қарсы іс-қимыл мәселесі турасындағы заң жобасы талқыланды. Өкінішке қарай бүгінде Қазақстан Орталық Азия аумағында синтетикалық есірткі өндірісінен көш бастап тұр. Былтыр 3 бірдей трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топтың жолы кесілген. Нәтижесінде есірткі өндірісінде қолданылатын 80 тонна химиялық заттар тәркіленді. Сондай-ақ зертханаға қажетті 1000 құрал алынды. Қылмыстық топтар осылайша 10 000 тонна есірткі өндіруді жоспарлаған көрінеді. Айта кетейік, бұған дейін заң жобасы мәжілістің бірінші оқылымында қаралған еді. Енді оны сарапшылар қауымы мен қоғам пікірін ескере отырып, жетілдіру көзделіп отыр. Қазір есірткіні аса ірі көлемде саудалау мақсатында өндіріс ұйымдастырғаны үшін 10-15 жылдық санкция қолданылады. Ұсынылып отырған өзгерту кодекстегі 297 баптың 4-ші тармағына сәйкес есірткі өндірісі үшін жазаны 15 жылдан 20 жылға дейін тағайындау ұсынылып отыр. Айта кетейік, сонымен бірге заңға есірткі өндірісі ұғымы енгізілетін болады. Құлсары қаласында тасқыннан зардап шеккен тұрғындар үшін салынатын үйлердің құрылысы күзде аяқталады. Қазіргі уақытта құрылыс компаниялары 80 жеке үйдің іргетасын қалауға дайындықты бастады. Бұл жайында төтенше жағдайлар жөніндегі жедел штаб өкілдері хабарлады. Болашақ шағын ауданында бой көтеретін үйлер Қазақстан халқына қоғамдық қорының қаражаты есебінен салынады. Топырақты тегістеу жұмыстарына 3 мердігер компания кіріскен. Қазіргі таңда мынау Құлсары қаласындағы болашақ мөлтек ауданда тұрмыз. Осы жерде жоспарлағандай әу бастан 80 үйдің құрылысы жүргізу керек болатын. Қазіргі таңда облыс әкімінің тікелей тапсырмасымен 100 тұрғын үйдің құрылысын жүргізу жоспарға енгізілді. Жалпы айта кететін болсақ, жоба сараптамалық қорытындысы алу үшін қазіргі таңда кіргізілді, жасақталып жатыр. Бұл сараптамалық қорытындысын алынғанша мынау іргетасын құю расчеттарын алып, есептерін алып, мердігер мекемемен бүгінгі таңда құрылыс жұмыстарын бастап жатырмыз. Еліміздегі полипропилен өндіретін Қазақстан Петрохимикал Индастрис газ химия зауыты Алматыда 500 тоннаға дейін дайын өнім сақтайтын қойма ашты. Рәсімге өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өкілдері, мұнай газ химия өнімдерін өндірушілер мен полимерді қайта өңдейтін компания басшылары қатысты. Алматы маңында полипропиленді сақтау қоймасын ашу нарық талабы. Енді Алматы мен облыста орналасқан қайта өңдеуші компанияларға полимер қолжетімді болады. Логистика мәселесі жеңілдеп, жеткізу мерзімі айтарлықтай қысқарады. Позволит снизить затраты. Алматы мен Алматы облысында 50-ге жуық компания біздің өнімді тұтынады. Біз ішкі нарықты дамытып жатырмыз. Алматыда өз қоймамыздың болғаны ірі қайта өндірушілерге қысқа мерзімде полипропилен алуға, ал шағын және орта бизнес өкілдеріне өнімді өздеріне қажетті мөлшерде сатып алуға мүмкіндік береді. Қоймада Кипей зауытынан шығатын полипропиленнің барлық маркасы сақталады. Қойманың ашылу салтанатында KPI мен Қазполиснаб серіктестігі салмағы 17,5 тонна болатын 20 палетті жіп өндіруші компанияға жеткізу туралы келісімге қол қойды. Бұл серіктестік айына 130-150 тонна полипропилен тұтынады. С момента открытия KPI кешені іске қосылғаннан бастап біз импортқа тәуелділіктен арылдық. Алматыда дайын өнімді сақтау қоймасының ашылуы компанияның өз клиенттеріне деген көзқарасын білдіреді. Өнімдердің барынша қолжетімді болуын қамтамасыз етуге ұмтылатынын көрсетеді. Бұл осы өңірдегі өндірістің одан әрі дамуына әсер етеді. KPI компаниясы жергілікті қайта өңдеушілерге қолжетімді көлемдегі өнімді тасымалдауды жоспарлап отыр. Бүгінде компания құрылыста, медицинада, тамақ және тоқыма өнеркәсібінде қолданылатын 9 полипропилен маркасын шығарады. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, 24 KZ,
Алматы облысынан. Биыл Ақмола облысындағы 94 мектептің материалдық техникалық базасы жаңартылады. Сондай-ақ бірнешеуінде заман талабына сай сынып ашылады. Жалпы кейінгі екі жылда Қазақстан халқына қорының қолдауымен 5 мектеп жаңа үлгідегі оқу сыныптарымен жабдықталды. Бұл баланың дамуы мен оқу процесіне қалай әсер етеді? Алдағы бейне материалда. Макинс қаласындағы Балуан Шолақ атындағы мына мектеп лицейде қазір 600-дей бала білім алады. Мұғалімдердің айтуынша, кейінгі жылдары оқушы саны көбейіп келеді. Жалғыз қала емес, маңайдағы ауылдан келіп оқитындар да бар. Осыны ескерген мамандар былтыр 250 миллион теңгеге 25 заманауи сынып ашты. Оның ішінде кіретіні робототехника, STEM лаборатория, телестудия. Мектебімізден былтырдан берген сабақтарымыздың нәтижелері өте көп. Үздік педагогымыз шығып атыр. Республикалық, халықаралық жүлделер орындар алып отырмыз. Заманауи сыныппен қамтылған білім ошағының бірі Ақкөл қаласында. Нөмірі 3-ші мектептің 35 кабинеті жаңа үлгіде жабдықталды. Тың технология балаларды оқу пәндерін терең зерттеп, өз жобасын жасауға және жан-жақты дамуына мүмкіндік ашқан. Бұл кабинет өте қолайлы біздің мектептің балалары үшін де, өйткені қазіргіден де өздеріңіз білесіздер, өте осы логопедтік білім беру жағынан балалар өте қажет етеді. Сондықтан осы біз мектебімізде ашқанына өте қуаныштымыз. Мысалы өзіме STEM кабинеті ерекше ұнайды, себебі ол жерде біз өзіміздің білімімізді артырып қана қоймай, өзіміздің ғылыми білімімізді де жетілдіре аламыз. Телестудияға барып, өзіміз қызығатын бейне суреттер, бейне видеолар жасай аламыз. Алдағы уақытта өңір мектептерінде 40 сынып жаңа үлгіде жабдықталмақ. Соның үшеуі Қазақстан халқына қайырымдылық қорының есебінен қаржыландырылады. Талғатбек Абдығожа, Аслан Абуталипов, Виктор Полянный, Ақмола облысы, 24 кейзет. Шығыс Қазақстан облысында 3000 кәсіпкердің құқығы қорғалды. Оларға мемлекеттік қызметтің барлық түрі көрсетіліп, тиімді несие де беріледі. Биыл өңірде жеке кәсіпкерлер 48 инвестициялық жобаны жүзеге асырып жатыр. Облыстық прокуратура және облыстық кәсіпкерлер палатасының көмегімен аудандардағы шағын бизнес заңсыз тексеруден босатылады. Күрделі мәселелер бүгін бизнес форумда талқыланды. Шыманайқы қаласындағы дүкендер мен дәріханалардың сондай-ақ шағын кәсіпорындардың иелері салада қордаланған мәселелердің барын жасырмайды. Түйткілді түйіндер жыл сайын кәсіпкерлердің құқығын қорғау форумында көтеріледі. Биылда прокуратура, полиция, санитарлық қызметтер мен кәсіпкерлер палатасының мамандары қордаланған мәселелерді шешу мақсатында жиын өткізді. 50 мың тұрғыны бар аудан үшін мұндай бас қосудың маңызы зор. Қазір аудан орталығы мен ауылдарда 2000-нан аса кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Қазіргі таңда прокуратура органдарымен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бойынша бір қатар шаралар қабылдауда, және бұл жұмысты біз бұл бағытта жалғастыратын боламыз. Осы орайда бізде прокуратураның қасында кәсіпкерлерді қорғау мобильді тобы бар. Биыл қаңтар-сәуір айларында Шыманайқы ауданының кәсіпкерлері миллиард теңгеден астам салық төледі. Сондықтан жеке инвестициялық жобаларға қолдау көрсету ерекше бақылауда. Шаруа қожалығының басшысы Тарбиз Фараджип қазір ауылдастарын сумен қамтып отыр. Қолындағы ұңғымаларды күтіп ұстау оңай шаруа емес, жергілікті әкімдікке өткізу үшін бағалау акті талап етілді. Ал оның бағасы қымбат. Біз шаруа қожалығы ретінде мұндай ауыртпалықты көтере алмағасын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне тегін беруге дайын болдық. Ал ол үшін бағалау қажет екені айтылды, оған миллиондаған қаражат керек. Бүгін кәсіпкерлер палатасы мен прокуратура мәселені шешіп берді. Орталық аудандық аурухананың тауар жеткізушілер мен қызмет көрсетушілер алдындағы қарызын өтеу мәселесі дереу шешуді қажет етеді. Берешегі шамамен 300 миллион теңге. Медициналық мекеме басшылығына мемлекеттік сатып алу көлемін қайта қарау ұсынылды. Мұндай мәселе жыл сайын барлық ауруханада қайталанып отыр. Бюджет қаражатын дұрыс жоспарламағаннан кейін осындай келеңсіздік болады. Өткен жылы біз 6-7 аудан бойынша осы мәселені көтердік. Қазақстандық фармацевттер бүгін дәрілік заттарды таңбалау мәселесін талқылап жатыр. Дәрі-дәрмектерге арналған белгілер 1-ші маусымнан бастап енгізіледі. Дәріхана бизнесін қолдау мәселесі қазір маңызды. Шалғай ауылдарға да қажетті дәрі-дәрмектерді жеткізу жолдары қарастырылуда. Асланбек Шығыр, Вячеслав Ведлугин, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Қарағандыда республикалық таза Қазақстан акциясы қаланы абаттандыру жұмыстарымен жалғасты. Қазір шаһар ішіндегі жолдар қалпына келтіріліп жатыр. Биыл бұл бағытта 24 миллиард теңге бөлінді.
Қаладағы ойшын құры көп, ең нашар жолдың бірі Пичугин атындағы көше. Биыл мұнда абаттандыру жол салу жұмыстары басталды. Ұзындығы 5 шақырым аумаққа асфальт төселмек. Бұған қоса жаяу жүргіншілер жолымен жиектастар жаңартылып, жарық бағандар орнатылады. Мы даже поменяли профиль дороги раньше. Жолдың бедерінде өзгерттік. Бұрын екі жаққа еңкіс болса, енді су бір жаққа ағатында етіп жасалады. Бұл асфальттың жаңбыр мен қардан бұзылмау үшін қажет. Ескі жолды қазу кезінде бұрынғы су ағар құбырларын алып тастадық. Себебі олар әбден шіріп кетті. Орнына жаңасын саламыз. Техникалық бақылаушылар жұмыс сапасын үнемі тексереді. Жол құрылыс материалдарынан зертхана мамандары сынама алып отырады. Ал Бөкетов атындағы көшеде бұрын-соңды асфальтты жол мүлде болмаған. Мұнда екі қабатты асфальт төселеді. Маңайында су ағары жаяу жүргінші жолы болады. Жалпы биыл қалада 128 шақырым жол жөнделеді. Бізде 5 сатылы контроль жүргізіледі қала бойынша. Бұл жерде осы жылдан бастап біз жаңа технологияларды қолданып баратырмыз. Асфальтобетонды жоғарғы слойларда ол бутанал деген модификационный қосымшаны біз қосып отырмыз. Пайдасын көреміз деп сондай жоспар қойып отырмыз. Қала ішіндегі жолдардың жалпы ұзындығы 1000 шақырымға жуықтайды. Биыл негізінен орталық көшелер қалыпқа келтіріледі. Жөндеу жұмыстарына 24 миллиард теңге бөлінген. Ал келер жылы шеткі көшелер мен жеке үйлер аумағындағы жолдар жаңартылады. Сол кезде қаладағы жолдардың 90% талапқа сай болады дейді жергілікті билік өкілдері. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, Қарағанды, 24 кезек. Алдағы жаз айлары әдеттегіден ыстық әрі құрғақ болады деп күтілуде. Сәйкесінше табиғи өрт қаупі күшейеді. Былтырдың өзінде 116 мың гектардан астам орман қоры өртеніп кеткен. Биыл тілсіз жаудың алдын алу үшін республика көлемінде өрт 2024 оқу жаттығу жиындары өтіп жатыр. Ақмола облысындағы Сандықтау ауданының жер бедері таулы әрі орманды. Онда өртке қарсы жаттығу жұмыстарын жүргізу өте күрделі болғандықтан әдейі таңдалып алынған. Сценарий бойынша өрт сөндірушілер күннің күрт ысуынан тұтанып, желдің ұйтқуынан күшейген қызыл жалынмен арпалысты. Тілсіз жауды тоқтату үшін жерден де, әуеден де техникалар жұмылдырылды. Алгоритм кестесіне сәйкес 1 гектарға 2 техника 12 адам жұмылдырамыз, 3 гектарға біз 3 техника 24 адам жұмылдырамыз, және де 3 гектардан астам 5 гектарға біз уже 4 техника 34 адам жұмылдырамыз. Бізде қазіргі уақытта тікұшақтар 3 гектардан бастап 1 тікұшақ жұмылдырылады, 10 гектардан асатын болса онда 2 тікұшақ жұмылдырылатын болады. Тілсіз жаудың уақыт пен орын таңдамайтыны белгілі. Сол үшін төтеншіліктер төтуден төнген қауіпке тосынан тойтарыс беруге әркез дайын болу керек. Жаттығудың да мақсаты осы болатын. Жиынға төтенше жағдайлар министрлігінен бөлек экология және табиғи ресурстар министрлігі мен жергілікті облыстық әкімдік өкілдіктерінен барлығы 300-ден астам адам, 100-ге жуық техника жұмылдырылды. Ең бастысы осы бүгінгі таңда біздің қойып отқан бағытымыз ол салдарға емес, себебімен күресу, болдырмау. А болған кезде шығын азайтып, мүмкіншілігі болғанша тез ара сол орта ошағын сөндіру. Басшылықтың көңілінен шығып жоғары деңгейде өтті. Соңында жергілікті мамандарға су жаңа 10 өрт сөндіру көлігі табысталды. Айта кетейік, қазір еліміздің әр өңірінде өртке қарсы оқу-жаттығу жиындары өтіп жатыр. Басты мақсат дала өртінің алдын алу. Мерей Қанапия, Диас Қобыланбаев, Қобыланды Өтегенов, 24 кезет. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.